Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu ala nebiyyina. Allahümme alimna ma yenfa'una ve enfa' bima allamtana inneke entel alimul hakim. Bugün ülken kunağının taqırıbı qarjılık jayla. Yani şaması bola, mümkündüğü bola tura, qarjılıkka barmau. Bu ülken kunağ. Qarjılık jalpı İslam'ın 5 negizinin biri. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem İslam 5 negizge kuralgan deb aytkan sözünde Allah'dan başka Kuday'ın yoktuğuna kuvallik etu, Muhammed Allah'ın elçisi ekendigine kuvallik etu, namaz oku, zeket beru, Ramazan'da ağzı bekitip oruza tutu, jane qarjılık jasau deb aytkan sözü var. Osu 5 negizin biri qarjılık. Al endi жалпы qarjılık degenimiz ne? Qarjılıkka katısты arnay bir süre var. Осы жалпы қаржылық жайлы тоқталайық. Біріншіден мынандай бір сөз бар. Медреседе оқып жүрген кезде былай деп айтылады. Жалпы қаржылыққа адамды үш нәрсе шақырады дейді. Бірінші Алла шақырады дейді пендені. Екінші періштелер шақырады. Үшіншісі шайтан шақырады дейді қаржылыққа. Алла шақырған адам қаржылыққа барып, сол жерде жан тапсырады, сол жерде қалады деп айтады. Періште шақырған адам қаржылығын өз мақсатынша, өзінің орнымен атқарып, хадисте айтылғандай, анадан туғандай пәк күйде қаржылық қабыл болып қайтады дейді. Ал шайтан шақырған адам, ол қаржылыққа барған кезде басқа бір демалыс орынға барған секілді жер таңдап, орын таңдап, мүмкіндігінше жаңағыдай не алып барсам екен үйге деп базар аралап, мата жинап, тәсбі жинап, сонымен қайтады деп айтады. Яғни осылай жалпы қаржылыққа үш нәрсе шақырады деп келтіреді. Ал енді қаржылыққа баратын адам не істейді? Баршамыз білетін нәрсе, қаржылыққа бару үшін адамның қарызы болмау керек. Сөйтіп қаржылыққа барған кезде ол ихрам киеді. Belgili күндерде, belgili орындарда, Құранда және Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам үйреткендей ғибадаттар жасап шығады. Бұл ғалымдар айтады, бейне бір адамның тірі кезінде ақыретке қамдануы. Өйткені кісі қайтыс болған кезде одан ең бірінші жаназа оқылатын кезде сұралатын нәрсе, бұның қарызы бар ма деп сұрайды. Бір екінші, біреуді ренжіткен болса, кешіресіңдер ма деп тағы бір сұрайды. Үшіншісі не істейді? Адам толығымен киім-кешегін барын шешіп, оны кебінге орайды. Ихрам бейне бір кебін деп айтады. Адам толығымен ихрамға кіріп, сосын тәлбия айтып, ләббейк, Аллахумма ләббейк деп, яғни уа Алла тағала, сен мені құлшылыққа шақырдың, қажылыққа шақырдың, мен сенің шақыруыңды қабыл алып, басып келіп тұрмын деп тәлбия айтып барады. Сосын сол қаржылықта болып жатқан жайттың баршасы бейне бір қияметтің бір көрінісі секілді деп айтады. Өткені қияметте адамзат ер демей, әйел демей бірге жүреді. Баршасы бір жазықталады, Алланың алдында, Раббысының алдында есепте тұрады. Қаржылықта да Арафада, Минада, Мұздалифада сол барша адамзат кебінде, ихрамда сондай бір күйде болады. Ал енді қаржылыққа бару үшін әрине қаражат керек, және де оның бірнеше шарттары бар. Соның қандай адам қаржылыққа бару міндет? Шамасы келіп тұр. Қаржылыққа шамасы келу деген нені білдіреді? Ол бірінші кезекте оның денсаулығы болуы. Өз аяғымен барып, қайтып келетіндей болуы, бұл бірінші шарты. Денсаулығы жолды көтер алатындай болуы. Екінші шарты, барып қайтуға деген қолында қаражаты болуы. Сонымен қатар, барып қажылығын атқарып қайтып келгенше, үйіндегі бала шағасы таршылық көрмеуі. Жетерліктей мөлшерде олардың да азық ауқаты, азық түлігі, қаражаты болуы. Келесі шарты, көлік. Қандай көлік болса да, бұрын ата-бабаларымыз at tüye мініп баратын болса, қазіргі таңда қандай көлік адамның қолынан келеді? Жеңіл көлікпен бара ма, ұшақпен бара ма, кеме мініп бара ма? Сол көліктің табылуы. Төртінші шарты қауіпсіздік. Барып келгенше жолда қауіп-қатер болмау. Егер осы төрт шарты табылса, ол қажылыққа шамасы келіп тұрған адам болып саналады. Біріншісі денсаулық, екіншісі қаражат, үшіншісі көлік, төртіншісі жол қауіпсіздігі. Осы жайттар толық кісінің бойынан табылса, ол қажылыққа бару оған міндет парыз болып саналады. Ал енді қажылыққа қолда қаражат пайда болған кезде адам барғаны жақсы, абзал. Бірақ фиқ ғалымдары біреулер лезде барып келген дұрыс деген, кейбіреулер мүмкін басқа бір қаражатқа қажет болып қалар, соған жұмсағанды тәуір деп айтқаны бар. Бірақ ең абзалы қолда қаражат болып, осы шарттар табылған кезде қажылыққа баруға тырысу керек, әрекет жасау керек. Қажылықтан не пайда бар бізге? Біздің мәселен қаладан 1 миллион халық болса, соның 100-і барса барады, бармаса бармайды. Одан бізге не пайда, не үлес бар? Біріншіден, қажылық бұл барлық үмбеттерде болған парыз. Құранда бұл қажылықтағы өтелетін амалдардың баршасы тарихпен байланысты. Әр қажылықтағы сәрекет, парыз, уәжіп, міндеттер, оның баршасы тарихпен байланысты. Мәселен ки, Сафа мен Маруаның арасына жүгіру. Қажылыққа барған кезде бірінші қара тасты көріңізде, бірінші дұға жасап, тауап жасайды. 7 рет айналады. 7 рет айналған кезде алғашқы төртеуінде жай, сосын жүгіріп өтеді. Жүгіріп өтуінде де тарих бар. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам мұсылмандардың күшті екендігін көрсету үшін оң иығын ашып жүріп, мұсылмандардың батыр екендігін көрсету үшін қалдырған сүннет. Ал енді Сафа Маруан арасына жүгіру бұл Хажар анамыздың қалған сүннет. Хажар анамызды Ибрахим алейхиссалам Алланың әмірімен сол Меккеге әкеп тастайды. Жасына толмаған баласы Исмаил алейхиссаламмен. Сонда әкеп тастап кетіп бара жатқан кезде, бұл сенің өзіңнің шешімің ба, әлде Алланың әмірі ме деп Хажар ана сұрайды. Сонда бұл Алланың әмірі деген кезде, онда еш уайым жеместен, уайымдамастан бара бер. Алла бізді қорғаушы, Алла бізге бәрін жеткізеді деп Хажар анамыз қалады. Ұзақ біраз уақыттан соң жас бала шөлдейді, нәресте. Сөйтіп бала шырылдап жылайды, айналадан су таппайды. Сөйтіп Хажар анамыз не істерін білместен Сафа мен Маруаның арасында жүгіреді. Мына жотаға шығады, бір су көрінер ме екен жылқылдап даладан деп. Келесі жотаға шығады, сөйтіп 7 рет жүгіреді. Сөйтіп ең соңында кішкентай баланың табанынан бірнеше жылтырлап көрінеді. Сөйтіп барған кезде зәмзәм суы шыққан болады. Айша анамыз былай мына жотадан мына жотаға бүйтіп 7 рет жүреді. Ал енді қазіргі таңда Сафа мен Маруаның арасы мәрмәр тастың астына қалып теп-тегіс жол болып қалған. Яғни екі жотадан ешбір нышан жоқ. Төмпешектен былай төмен қарап ылди түсетін, қайтып көтерілетін ондай нышан жоқ. Екі жотаның арасында тегіс жол. Бірақ мұсылмандар сол фиқ кітаптарда келеді, мына жотадан келе жатқан кезде бір жасыл сызықты көргенде, сонда келесі жасыл сызыққа дейін жүгіріп өту керек. Неге деген кезде, өйткені Хажар анамыз былай келе жатқан кезде, төменге түсіп келе жатқан кезде екпінмен жүгіріп келесі бетке шыққандығы. Соны баршасын біз жасаймыз. Не себептен? Мұның барысы Хажар анамыздан қалған сүннеттер. Енді оны не үшін жасаймыз? Оны жасауымыздың себебі бұл жерде Алланың әмірін орындау. Күйеуі Алланың әмірін орындайды. Әйелі күйеуіне бойсынуы. Ибрахим алейхиссаламға әйелі бойсынуы. Әйелдің күйеуіне бойсынуы, Алланың әміріне бойсынуы бүкіл қияметке дейін енді әрбір мұсылманға соның әрекетін жасауды міндеттейді. Бір үлкен бір ғибратты дүние. Хажар анамыздың сол күйеуіне бойсынып, Алла тағалаға бойсынуы біздің қияметке дейінгі барша мұсылмандарға соның қимыл әрекетін жасау міндет болып қалды. Сүннет болды, вәжіп болып саналады. Міне сондай барша тарихи орындар ол жерде. Әр басқан қадамда, әр орында сол пайғамбарлардың бастан өткерген қиссалары, оқиғаларын біз жасап шығамыз. Ал енді біз ол жерге барған кезде ол киелі топыраққа Ибраһим алейхиссаламнан бастап Исмаил алейхиссалам және біздің пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам табан тиген қасиетті орынға барамыз. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның дүниеге келген кіндік қаны тамған жер, ең соңғы ақтық демімен дүниеге аттанып Алланың құзырына кеткен Мединаға барамыз. Ол жерде адамзатты тура жолға бастайтын Құран түскен қос шаһар бар. Мекке бар, Медина бар. Соның баршасында мұсылмандар болады. Енді ол жерге барған кезде Алланың құдіреті, ол жер керемет сондай салқын желесіп тұрған, айнала жап-жасыл, жерлер деген бір шұрайлы, не ексең сол шыға беретін жер емес. Қара тас. Екі шаһарда қара тастың ортасында тұр. Кейбір деректерде Мекке 12.000 шағын таудың арасында деп айтылады. Бір қарағанда адам қызығатын жер емес. Егер адам демалуды қаласа, теңізге түсіп, керемет жемісті бауларды аңсайтын болса, ол жерге адам қызыға алмайды. Ол сондай жер. Бірақ ол жер бетіндегі әрбір мұсылман үшін ынтызарлықпен баратын мекен болып саналады. Өткен ол жерде Алла Тағала барлық жерден қарағанда сол жерді қасиетті еткен. Ең таңдаулы пайғамбарларын сол жерге түсірген. Ең таңдаулы құлдары, сахабаларды сол жерде дүниеге алып келген. Ең соңғы Алланың әмірі сол шаһарға түскен. Сондықтан ең қасиетті орын. Меккеге барған кезде, Мединаға барған кезде, енді өздеріңіз ойлаңыздар. Әр жылы қажылыққа қаншама миллион халық барады. Ресми мәлімет бойынша бір бөлік сан, бейресми мәлімет бойынша одан еселеп кетеді. Әр жылы барады. Енді оны салыстыру үшін сіз мына жайтты қараңыз. Жылына 4 жылда бір олимпиада өтеді. 4 жылда бір әлемдік футбол өтеді. Бір мемлекет, үлкен бір алпауыт мемлекет 4 жыл дайындық жасайды. Стадиондар салады, спорттық кешендер салады, қаншама қаражаттар бөлінеді. Ең соңында жеп қойды, жымқырды деп халықтар ойбайлап шулап жатады. Мынаның баршасына жасап жатқан кешендер бізге пайдасы жоқ. Біздің елдің қорын, бюджетін жеп бара жатыр, біздің жағдайымыз нашарлап бара жатыр деп шулап жатқан қаншама халық. Бірақ 4 жылда сол болатын жайт бір айға жетер-жетпес уақытта бітіп өтеді. Ал Меккеде қажылықта жыл сайын 11 айдан кейін қажылық бастала береді. Оған Умраны қосыңыз енді. Умра. Қажылық айы бітеді. 1-2 айға жабат, барын ретке келтіріп, Умраға қайтып ашып жібереді. Енді оған барып жатқан қаншама халық. Әрине адам бір оймен барады, барған кейін басқа көрініс көреді. Басқа дүние көреді. Қалай? Мәселен, әл-ауқатты мемлекеттерден баратын қажылар бар. Орта мемлекеттен баратындар бар. Экономикалық өте құлдырап кеткен кедей мемлекеттен баратын халықтар бар. Ең жақындау маңайда тұрған елдерден кемеге қаншама жаңағыдай бір орынға мініп, сол көлікпен жетіп алсам деп баратын қаншама халықтар бар. Сондай халықтар барғаннан соң, әрине, тәртіпсіздік көп орын алады. Ол сонша қаншама миллион халықты бақылап ұстап отыру, ол әрине мүмкін емес дүние. Бірақ мұсылмандардың тәртібі, бір Аллаға иман еткендердің тәртібі, ол бөлек болады. Мәселен, стадионға, футболға келген 50.000 халық кіретін болса, қаншама әскерилер, полицейлер оны бақылап ұстап отыру керек. Ал мұсылмандарға бақылау керек емес. Баршасы Алланың бір әмірімен, бір жүйемен тауап жасайды. Бір жүйемен қажылық жасайды. barşası öz ağınымен жасалып жатады, соның баршасы. Бірақ соның арасында bir келеңсіздік жайттар болады. Ол не? Ол bir жердің абырсып жатуы. Мәселен, кетіп бара жатқан кезде жолдарда абырсып жатады. Тіпті мәселен, жеген асын, нанын тастап кеткен кездер болады. Әрине көпшіліктің ішінде ондай болады. Не сондай жайтты көрген кезде адамда сол қала туралы, ел туралы ой қалыптасады. Елдің мәдениеті, халықтың мәдениет туралы қалыптасады. Кез келген жерге барған кезде сол елдің көз көріп тамашалап келгеннен соң сол бір ой қалыптасады. Міне сол кезде мынау мұсылмандар неткен тазалыққа алыстау еді деген ойға бармау керек. Қажылыққа барған кезде оның баршасы діннен енді дінге келген, әлде де мәдениеті жоқ халықтардың сондай көрініп қалатын жайттар кезде адам түсіністікпен қарау керек екен. Бұған мынандай бір оқиға бар екен, қисса. Бір шәкірт Мекке Мединада жүрген кезде бір сүт ішеді. Сөйтеді, жаңағы сүті ұнамай қалады. Өзінің ауылында анасы сауып берген, анасы пісіріп берген сүтке ұқсамай қалады. Сөйтеді, бұл жақтың сүті онша жақсы емес екен, дәмсіз екен деп айтады. Сөйтіп сол күні түс көреді. Түсінде пайғамбарды көреді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам кім көретін болса, анық көрсе, әрине ол көргендігін өз кәміл білетін болады. Не соны көреді, сосын көрген кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам оған ашуланып тұрғанын көреді. Бұл жерден кет деп қатты сөйлейді. Таңертең тұрады, өзінің түсінен шошып, ғалымдарға барады, түс жорытады. Не істеймін дейді. Осындай түс көрдім дейді. Қандай түс көрдің? Айтып береді, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам маған ашулы, қаладан кет деп қатты сөйледі дейді. Сонда мән-жайды білу үшін айтады, не істеп едің дейді. Есіңе түсір дейді. Сосын айтады, міне осылай, осылай деп айтқан едім. Сүт ұнамады деп айтып едім, сүт жақпады деп елге айтып едім дейді. Сөгіз айтады, онда сен тез арада Мекке Мединадан кетуің керексің дейді. Егер кетпейтін болсаң, саған бір үлкен бәле келеді, пәлекет келеді, үлкен сынаққа қаласың дейді. Сен бұл шаһардан кет дейді. Пайғамбарымыз ашуланса, сен демек үлкен қателік жасағасың дейді. Сосын сен қатеңді жуып шаю үшін кеткеннен соң барған жеріңде мына Мекке Мединаның суын, ауасын, табиғатын, асын мақтап жүруің керексің дейді. Суы қандай дәмді, ауасы қандай әдемі, жемістер қандай дәмді деп айтып жүруің керексің дейді. Яғни ол екі құт шаһар, сол екі қаланың ауасын біздің пайғамбарымыз жұтқан. Сол жердің суын bizim Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам ішкен. Yani Allah Тағала Пайғамбарына ең жақсы нәрсені берген. Ол егер жақпайтын болса адамға, қазақша айтқанда, иттің ішіне май жақпайды деген керісі болады. Сондай шаһарда осындай амалдар жасалады қажылық кезінде. Енді жаңағы жайтқа қайтып оралатын болсақ, мәселен, қажылыққа қаншама адам барса, одан қаншама есе адамдар бара алмайды, баруды ниет қылады. Бірақ неге ол біздің дініміздің негізі болу керек? Өйткені ол бірлікке шақырады бірінші мұсылмандарды. Әлемнің барша мұсылмандары тіл білмесе де сол жерде бірлікте болады. Қажылыққа барған кезде жаңағыдай ақыретке, Алланың құзырына бара жатқандай, бала шаға ағайын туысқандардан кешірім сұрап, артық кеткен жерім болса, артық сөйлеп, артық әрекет жасаған болсам, мені кешіріңдер деп ағайын туысқандарға дастарханның басында ризалығын алады. Ақшалай қарызы болса, қайтарады. Бір-біріне ризаласып, жолға шығады. Яғни, мен бара жатқан кезде, алса жаным, сол жерде Құдай жанымдаса, сонда қалам деген ниетпен шығады. Сөйтіп, кебінін киіп шығады. Сол кебін киіп барғаннан соң ихрамда, қажылықта жүрген кезде бұл енді басқа адамдарға үлгі болатын жайт. Мұсылманның, исламның қаншалықты бейбітшілдігі екендігін көрсететін жайттар бар. ihramda жүрген кезде, қажылықтың негізгі уақыты басталған кезде, мұсылман, сол қажылықтағы адам, ол денесін шаққан масаны өлтіруге болмайды. Сол бөлмесінде жүрген құрт құмырсқаға тиісуге болмайды. Өсіп тұрған ағашты сындыруға болмайды. Яғни сол тыйым салынған аумақтың ішінде ең бейбіт жан сол болу керек. Егер бір жәндікті өлтіретін болса, немесе бір нәрсені сындыратын болса, оның өтеуі бар. Ақшалай, малдай соның кешірімін сұралады. Сондай қасиетті орын. Енді біз баралмаған адамдар одан не үлес аламыз? Баралмаған адамда содан бір үлес алу керек. Бұл жайлы Құранда баралмаған адамға үлес жайлы мынандай жайттар бар. Ең бірінші Құран Кәрімде Аузу биллахи минаш шайтанир раджим вал фажр ва лаялин ашр деген аят бар. Фажр сүресінде таңға серт және 10 түнге серт деген аят бар. Яғни Алла Тағала өзі қасам айтады, серт айтады. Бір үлкен бір құбылыс, үлкен бір хабар айтар алдын Алла Тағала әлемдегі, ғаламдағы адамның өміріндегі ең қымбат, ең маңызды жайттарды тілге тиек етіп серт айтады. Ант етемін деп айтады. Таңға ант етемін. 10 түнге ант етемін деп айтады. 10 түн дегені сол қажылықтың 10 күні болып саналады. Сол қажылықтың 10 күні қажылыққа баралмағандар қалай өткізу керек? Қажылыққа баралмағандар сол 10 түнді ғибадат жасайды. 10 күн. Қажылықтың алғашқы бірінші күннен бастап қажылық біткенге дейін саналатын 10 күнде ғибадат жасайды. Бұл жайлы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам былай деп айтады. Қажылық Зүл-хиджа айының 10 күніндегі жасалған ізгі амалдар Аллаға ең ұнамды амалдар. Одан артық амал күндер жоқ деп айтады. Қажылық айының 10 күніндегі жасалған ізгі амалдар Алла Тағалаға ең ұнамды, ең сүйікті амалдар деп айтады. Сонда сахабалар «Уа Алланың елшісі, Алла жолындағы жихаттама» дейді. Яғни Алла жолындағы қолына қылыш алып, жихатқа шығу да оған татымай ма, оның деңгейіне бармай ма деп сұрайды. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам Алла жолындағы жихат та оған тең келмейді деп айтады. Тек егер адам малын, жанын дін жолына құрбан етіп жіберсе ғана ол бөлек деп айтады. Яғни қажылыққа баралмаған біздер қажылық айы Зүл-хиджа айының 1-ші күнінен бастап 10-ші күніне дейін ізгі амалдармен айналысу. Басқа уақыттардан қарағанда Алла Тағалаға ең ұнамды. Өйткені оны пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам айтып отыр. Міне осы 10 күннің ішінде 9-ші күні Арафа. Бір Зүл-хиджа айынан бастап 9-ші күні Арафа. Арафа деген сөз, сол Арафа күні, 9-ші күні қажылар сол Арафа жазығында болады, ғибадатта тұрады. Сол күні біз не істейміз осында қалғандар? Ол күні біз ораза тұтамыз. Олар емес, қажылар емес, біз ауыз бекітеміз. Міндет емес, бірақ сүннет. Оның не пайдасы бар? Оның пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам айтқан Арафа күнінің оразасы 2 жылға татиды. Алдыңғы және кейінгі 2 жылға татиды деп айтқан. Өйткені Арафа жазығында тұрған адамдар Алладан жарылқау сұрайды, кешірім сұрайды. Солар кешірім сұрап, жарылқау тілеп, күнәдан пәк болып, анадан туғандай болып жатқан кезде біз мұнда егер шынай иманды болсақ, қызығып отырамыз. Әттең мен бара алмадым. Әттең менде сонда тұрсам ғой. Менде шаршамай, шалдықпай дұға тілекте болар ем. Көзіме жас алар ем деп сұраймыз. Мұны сол кезде пайғамбарымыз айтады. Бара алмасаң, сен де оларға үлескер бола аласың. Сен де 2 жылдық күнәңді кешірілуге саған да мүмкіндік бар. Арафада ауыз бекіт деп айтады. Арафада ауыз бекітсең, өткен жылғы және келер жылғы 2 жылдық күнәңнен иншалла арыласың деп айтады. Енді қажылыққа барғандар, олар баршасы бірге 5 вақыт намазда жүреді. Қайда болса бірге жамағатпен намаз оқиды. Оларға да ол жағынан біз қызығамыз. Бірақ ондай сауаптан бізде мақұрым қалмаймыз. Бізде сол 10 күнде 5 вақыт жамағатпен, жұмыста болсын, үйде болсын жамағат болып, мүмкін болса мешітке келіп жамағатпен намаз оқитын болсақ, сол сауапқа бізде кенелеміз. Өйткені қажылыққа барған адамның сауабы, қажылық қабыл болған адамның сауабы не дегенде пайғамбарымыз айтқан, мабрур қажылықтың, қабыл болған қажылықтың қарымы, қайтарымы тек қана жәннат деп айтқан. Қажылық қабыл болған адамға берілетін сый тек жәннат деген. Ол жақта Арафат жазығындағы ең ұнамды ғибадат ол дұға жасау. Мәселен, мешітке келгендегі ең ұнамды ғибадат ол намаз оқу. Қажылықтағы үлкен харам мешітіндегі ең ұнамды ғибадат намаздан қарағанда тауап жасау. Мәселен, мешітке келгенде нәпіл намаз оқып, келес намазға дейін қанша нәпіл оқи алса адам, сонша нәпіл оқса, ең бірінші кезектегі тұратын ұнамды ғибадат. Ал Меккедегі харам мешітіне баратын болса адам, нәпілден де жоғары ғибадат бар, ол тауап жасау. Қаратасты айнала беру. Әр айналған сайын тоқтамастан дұғада болу, тілекті айта беру. Раббана атина фид дуния хасана ва фил ахирати хасана ва қина азабаннар. Басқа да қандай дұға бар, соның бәрін айта беру. Неге ұнамды ғибадат? Өйткені ол мешіттен бөлек, басқа ешбір мешітте ондай тауап жасау деген ғибадат жасау мүмкіндігі жоқ. Шариғатта айтылмаған. Тек қана сол мешітте ғана жасалады. Ал енді Арафат жазығындағы ең үлкен ғибадат ол дұға жасау. Арафа жазығында көп намаз оқылмайды. Жұрттар 5 намазынан екіндінің күні батқанға дейін тоқтаусыз дұғада тұрады былай. Тек дұға жасай береді. Дұға жасайды, Аллаху акбар. Қайттан дұға жасайды, тоқтаусыз. Біз бара алмасақ, біз оны істей алмаймыз. Біз не істеуге болады? Біздің де мүмкіндігіміз бар. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам айтқан, Алла тағала әр түні, түннің ең соңғы 1/3 бөлігінде кім менен дұға сұрайды? Жауап берейін. Кім менен тілек сұрайды? Берейін. Кім менен кешірім сұрайды? Күнәсін кешірейін деп әр күні түнде сұрайды дейді. Біз әр күні түнде соны істей аламыз. Міне бүгінгі үлкен күнә сол шамасы келе тұра қажылыққа бармау. Жалпы бір қажылыққа бару деген адам бір барса, екінші тағы барғысы келетін болады. Тағы сол ғибадат жасасам екен дейтін болады. Сол ғибадаттарды мүмкіндігі бола тұра жасамау, осы үлкен күнә екендігі осы жерде айтылады. Субхана раббика раббил айзати амма ясифун ва саламун алал мурсалин валхамдулиллахи раббил аламин. Аллахумма аринал хаққа хаққан варзуқна иттибаъа ва аринал батила батилан варзуқна иштинаба. Я жаратқан Алла, мына біздерге өзіңнің уақиың түскен ардақты пайғамбарыңның қадамы тиген құтты орындарға барып, қажылық парызын өтеуге біздерге нәсіп еткесін өмірімізде бір рет болса да. Субхана раббика раббил айзати амма ясифун ва саламун алал мурсалин валхамдулиллахи раббил аламин. Аллаху акбар.